Ассаламу алейкум, түбі түркі тілігі жылқы, атасы алаш, керегесі ағаш, алтын қасықтай, ұл тәрбиелеген күміс қасықтай, қыз тәрбиелеген ұлдар аттан, қазандары оттан түспеген біздің көзі қарақты, патша көңілді көрермен. Жібек жол телеарнасында арнайы шығарылым, біз ұлыстың ұлы күнін барынша тойлауды бастап кеттік. Енді еліміздің түкпір-түкпірінде басталып кеткені бұған дейін, яғни амал мерекесі, көрісу күннен басталып кетсе, бүгін енді Астанада дәл қазір 21 наурыз біз экспо алаңынан тікелей эфирде ақпарат таратып тұрмыз. Енді бұл жердегі атмосфераны көрсету үшін біраз шамамен 7 минуттай уақыт сөйлейтін боламыз. Енді астаналықтар, қазір бізді эфирді көріп отырған көрермендеріміз, нақтырақ айтсақ астаналықтар, Астанада, елордамызда қандай ауа райы тұрған өздерің жақсы білесіздер, шамамен енді минус 10 градустан төмен болып тұр дей тұрған менде бұл Астана халқының көңіліне, көңіл күйіне ешқандай да бір кірбін қаяу түсіріп тұрған жоқ. Мына сахнада бұған дейінде енді шамамен бір жарым сағат бұрын президент, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан халқын, Астана халқын Наурыз мерекесімен құттықтап, барынша әр отбасыға бақыт береке тілеп өз сөзін айтқан болатын. Мерекелік концертте болды. Енді қазір кішігірім үзіліс, алдағы уақытта мерекелік бағдарламалар міндет түрде жалғасатын болады. Дайындықтарды көріп отырмыз. Енді біз өзіміздің оператормен бұл жердегі атмосфераны енді егжей-тегжейлі көрсетуге тырысайық. Бұл экспо алаңы. Экспо алаңында шамамен мынандай ақбоз үйлер тігілген, олардың саны 30-ға жуықтайды. Енді бұл ақбоз үйдің қазақтың бір салт дәстүрі ежелден келе жатқан бір керемет үйлері ғой. Осы киіз үйлер туралы бір қысқаша ақпарат айтып өтсем, осы жуырда ғана бауырлас мемлекет Түркия елінде болған кезде Қазақстан халқы қаржылай көмек жіберіп, дәл осындай ақбоз үйлерді жинап, демеушілердің арқасында өзіміздің бауырлас мемлекетке бауырлығымызды көрсетіп, осындай керемет үйлер жіберген болатынбыз. Бұл сол осы бір салт дәстүріміз, қазақтың нышанының керемет көрінісінің бірі. Осындай әр мекеме өзінің ақбоз үйлерін тігіп, қазақ халқы, жалпы осы астаналықтар. Апа, көңіл күйіңіз қалай? Наурыз қалай өтіп жатыр? Рахмет айналайын. Мына ауа райы көңіл күйіңіз түсіріп тұрған жоқ шығар? Жоқ, әдемі, осы жақсы. На ұлыстың ұлы күні наурыз құтты болсын. Наурызда жылы болып тұр. Аха. Жақсы болып тұр. Бұл ненің белгісі? Иә, тыныштық заман болсын, жастарымыз аман болсын, білімді жастарымыз. Мына келесі жылда бұдан да жақсы өте берсін наурыз. Барлық жастарға, қазақ еліне мына наурыз құтты болсын дейміз. Еліміз аман, жұрт тыныш болсын. Көп рахмет апа, Алла разы болсын, сіздерге де үйлеріңізге бақыт береке болсын тілейміз. Иә, мінекей көрдіңіздер ғой, наурызда күннің суығына қарамастан адамдардың көңіл күйі енді барынша халықта өздерінің көңіл күйін барынша жақсартуға тырысып жүр. Армысыз, қайырлы күн, ұлыстың ұлы күні құтты болсын. Немереңізді орап алып, немереңізді коляска отырып, шөбереңіз ба? Шөбереңіз деп айтпайды екенсіз енді. Бәрекелді. Қазақ халқына біз Жібек жол телеарнасында арнайы шығарылым, Қазақстан халқына бір құттықтауларыңызды, ақ тілегіңізді айтсаңыз болады. Құрметті елім, жұртым, бүгінгі наурыз құтты болсын, берекелі жыл болсын, аман болайық бәріміз. Мына экспо алаңында не ұнады, көңіліңізде не шықты? Бүгінгі наурыздың мына салынған үйлері, салынған вообще оформлениесі өте керемет. Ана жерден қарап тұрмын, нені жаңағы тайқазанды қойыпты, мына қазір жануарларды, аттарға мінген жас балаларды көрген. Төрт түлікпен бір сахналап бір көрініс көрсетіп жүр, иә, жаңа аттар, түйелер. Иә, соның барлығы керемет. Мына нені асфальтта өскен балалар, жылқы көрмеген, түйе көрмеген балалар жаңағы көзімен көріп өздері мініп соған жүрге, соны жүргеніне керемет. Бір кішігірім сокта жүр дейсіз ғой. Жалпы биылғы наурыз былтырғыдан бір қандай да өзгешелігі бар ма? Иә, өзгешелігі бар, оформлениесінде өзгешелігі бар. Мына нетіп тұрған ақ үйлер керемет, кәдімгі ауыл болып, әрбір ауылдар болып тұр. Соны кейін жаңа айттым ғой, мына бұрынғы уақыттың заттарын шығарып қойыпты. Елдердің де көңіл күйі керемет, жақсы. Жақсы, той құтты болсын, наурыздан наурызға есен аман жете берейік. Енді халыққа қызық керек, иә, мінекей наурыз құтты болсын, жалпы көңіл күй қалай Астана халқы?
биылғы наурыз несімен ерекшеленуде? Саламатсыздар ма, ұстынулы күнді құтты болсын. Каждый год прихожу на наурыз, но в этом году он особенный, потому что столько мероприятий сделано. А погода, все мороз же. Даже солнечно, я думаю... Даже солнечно. Да, сегодня солнечно в Астане. Несмотря на морозы, иди сюда. Я брак, ханшама, юрты разные виды, этно-аулы. Концерт, даже до мелочей, қазақша күрес, ойындар болып жатыр. Өте өзгеше, осы жылы. Ага, жақсы, көп рахмет, жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Енді біз барынша көрермендерімізге бұл жердегі атымыз можна мы дейді. Енді кішкентай балалардың, періштелердің тілектерін. Я, наурыз құтты болсын, қаттыра ғайын. Қазақ елі наурыз құтты болсын, Жібек жол телеарнасы қосулы болсын. Қазақ келі, наурыз, құтты болсын. Да, құтты болсын. Жібек жол телі. Он очень красивый. Молодцы, жаңа жылдарың құтты болсын. Көп рахмет, енді мына жердегі атмосфераны көрсетейікші. Бізде әр жерде енді наурыз болған кезде жаңағы қазақтың төрт түлігі айтып жатырмыз ғой. Қол күрес, палуандардың күресі, гіртасын көтеру, одан кейін асық ату. Бұл наурыздың бір керемет нышандары бір ғой. Мінекей, 17 рет көтерді. Бұған дейін жаңағы 68 жастағы бір ата, ақсақал келіп, өзінің бағын сынап, осы жерде гіртасын көтерді. Мына жерде қол күрес ең қызығы. Жастар үшін, ер азаматтар үшін ең қызық дүние осы жерде болып жатыр. Дәл қазір айтпақшы, біздің әріптесіміз Бекболат Базаров та өзінің, біздің бейне таспагер өзінің бағын сынап көреді. Көрейікші осы жерде, мінекей. Көрсетейік. Бұл жерде нағыз ер азаматтар үшін ең керегі, ең қызығы осы. Ал Бекболат. Көр, намысты қолдан берме. Мінекей, өкінішке қарай, біздің әріптестің бағы жанбады дейміз бе енді қалай. Мінекей, шамамен осылай, бұл жерде киіз үйлерде дәм татып, ақ құйылып жатыр жаңағы қымыз, шұбат, наурыз көжелер. Халық барынша енді... Бұл жерде экспо-алаңда 3 күн бойы наурыз тойланатын айтайық, яғни 21-і, 22-сі, 23-і 3 күн бойы бағдарламалар, түрлі бағдарламалар жазылған. Сол бағдарламаларды көрсетіп өтсем, мінекей, қандай ойын сауық болады, қандай қызықтар болады осы жерде. Яғни экспо-алаңына келіп, отбасыларыңызбен келіп, қызықтасаңыздар болады. Қымбат көрмен, өкінішке қарай, маған берілген уақыт осыменен тәмәм. Мен дәл қазір әріптесім Марк Брюшкоға, кереметтей шапаныңмен осы менің әріптесім қасыма келіп отыр. Марк, жаңа жыл құтты болсын, ұлыстың ұлы күні құтты болсын. Сөз тізгіні, өзіңде микрофонды бергің келмейді. Да, беру теперь микрофон у тебя. Спасибо большое, Ануар Карбозов был только что с нами. А мы продолжим. Сейчас вот как раз-таки начну с программы празднования, на чем Ануар и закончил. В нескольких площадках вообще, на нескольких площадках вообще в столице будет праздноваться впервые с момента пандемии COVID-19. Хочу отметить это особенно так пышно, как в этом году наурыз. И вот здесь, допустим, на территории выставки Экспо 21, 22 и 23 марта, прям с 11 утра, с часа дня и до обеда, до 17:00, будут различные фотосессии, перформансы проходить, спектакли и большой-большой концерт. Давайте действительно посмотрим, что у нас здесь. Здесь у нас силачи измеряют свою силу при помощи поднятия гирь. Я бы так не смог. Вот честное слово, всегда хотел научиться. Отец у меня спортсмен, а я, к сожалению, нет. До этого прямого эфира мы успели уже, когда концерт только начинался, поговорить с некоторыми столичными жителями. И давайте сейчас послушаем отрывки из их интервью, что они нам, в принципе, рассказали о своем настроении. Веселые, радостные. Наурыз – это наш праздник для Казахстана. Мы всегда счастливы. И дай Бог нам счастья, добра и благополучия. Наурыз мейрамы құтты болсын. Халқымыз аман, жұртымыз тыныш болсын. Сіздерге бар жақсылық тілеймін. Хорошего года, продуктивного, красивого, мирного. И самое главное, чтобы наша страна была процветающей. Денің сау болсын, жылда аман есін, наурызға жете берейік. Чувствуется прям атмосфера праздника и весеннее настроение. Что такое солнечное сегодня?
И чтобы весь Казахстан всегда был такой солнечный, и дети были счастливы, и в будущем тоже. Мы тоже желаем своему народу счастья, добра. Пусть Наурыз всегда каждый год отмечается. Мы очень сегодня довольны, все пришли праздновать этот прекрасный Наурыз. Наурызымыз құт берек әкесін, халқымыз аман болсын, іргеміз сөгілмесін. Қазақстан әмин де көркейе берсін. Әмин, әмин. Посмотрите еще раз на этих прекрасных молодых людей, которые показывают действительно замечательный результат. И вообще хочу оператора попросить показать, какая прекрасная тут декоративная, так сказать, юрта у нас установлена. Очень, ну, масштабная такая и захватывающая, я бы даже сказал, инсталляция. Шанрак какой красивый. И вообще буйство красок. Пойдемте теперь небольшую экскурсию по площади, по территории проведем. Сюда попрошу оператора за нами. Настроение, как вы видите, у всех прекрасное. Здесь, получается, у нас помимо театрализованного представления на сцене национальные игры. Давайте посмотрим, какая прелесть. Попрошу также показать. Атмосферно. Всех с праздником! С праздником люди говорят. Так, давайте понаблюдаем буквально еще минут 15. Затем... Ну, тут какие-то результаты, наверное, да, записывают. Ладно, пойдемте дальше. А, хочу обратить внимание, вон там настоящий верблюд. Верблюд, пойдемте туда. Там очень интересно. Да. Животных здесь было очень много сегодня. И лошади, и верблюды. Посмотрите, вот, получается, маленьких детей можно прокатить на этом прекрасном, красивом звере. С праздником вас! С праздником. Расскажите, как зовут верблюда? Акбура зовут верблюда. Приехал с Борового поработать. Классно. Говорят, что приехал на заработки верблюд. Также хочется отметить большое обилие здесь. Посмотрите, каких прекрасных инсталляций. Они интерактивные, можно сказать. Можно их крутить, можно на их фоне фотографироваться. И пойдемте тогда ближе посмотрим на юрты и посмотрим на сцену еще. Так, не хочу далеко уходить от своего оператора. Вот такие прекрасные юрты установлены. Опять-таки, повторюсь, впервые за 3 года мы так масштабно отмечаем Наурыз. Глаз радуется на самом деле. Так, ну и вон там концерт. Немного песен было, немного танцев. Я думаю, нам, наверное, нужно с кем-нибудь поговорить сейчас еще, да, будет? Давайте подойдем буквально. Кому можем подойти? Пойдем поближе к юрте и посмотрим, что там. Может быть, внутрь зайдем как раз-таки. Пойдемте. Так, здравствуйте, с праздником вас. Спасибо, вас тоже. Пожелайте что-нибудь вы в прямом эфире жителям Казахстана. Ну, желаем всем благополучия, здоровья, самое главное, процветания, мирного неба нам над головой. Ты пожелаешь что-нибудь, сыночка? Ну, скажи здоровья. Нет, стесняется. С праздником, спасибо большое. И пойдемте внутрь, в юрту. Так, посмотрим, что у нас здесь. Здравствуйте всем. Всех с праздником. Здесь у нас получается музей этнографии, музей национальных ювелирных изделий. Вот здесь люди смотр своеобразный проводят. Давайте зайдем сюда и посмотрим немного на то, что здесь представлено. Вот, попрошу показать оператора. Вот это что у нас здесь написано? Это чекан. Это получается... О, это 7-8 века до нашей эры. Тува, реконструкция. Посмотрите, какая красота. Это действительно достойно внимания. Ну и вот, опять-таки, здесь тепло, кстати, хочется сказать. Гораздо теплее, чем на улице. Это очень здорово. И здесь, я так полагаю, какие-то ювелирные, да, изделия. Репродукции, наверное, да. Копия, да, 4 грифона, допустим, вот в Западном Казахстане тоже до нашей эры была эта вещь сделана. Очень искусные репродукции. Ну вот, так вот здесь все и устроено, что хочется сказать. Ну и пойдемте выйдем на улицу. Тогда здесь посмотрели, что здесь есть. Здесь какое-то сердце красивое, какая прелесть. В принципе, настроение у всех, я смотрю, нормальное, у всех улыбки. Вот мы вышли с другой стороны, и вот уже к сцене практически подошли. Ну и здесь будет весь день продолжаться концерт. И спасибо вам, зрители, что вы сегодня остаетесь с нами. Всех с праздником еще раз. Оставайтесь дальше, пожалуй, на одном из самых лучших, да нет, на самом лучшем телеканале на просторах отечественного телевидения, на Жибек Жолы. Всех с праздником, увидимся еще.